Айбынұлы Ерсұлтан, жасы 8-де, мектебі нөмірі 174 гимназия, туған жері Өскемен қаласы. Жетістіктері: «Мен де жұлдыз боламын» байқауы 1-ші орын, Түркияға жолдама, өнер сахнасы атты халықаралық байқау, бас жүлде, Education 21 ғасыр көшбасшысы медаль иегері, топ жарған журнал иегері, Қазақстан мақтанышы медаль иегері. Қайырлы күн, мен де жұлдыз болам YouTube арнасында кезекті сұхбат. Бізде бүгін жас өнерпаз Айбынұлы Ерсұлтан. Ерсұлтан, қош келдің, қалың қалай? Жақсы, сәлеметсіз бе? Қысқы каникулда не істедің, немен айналыстың? Қысқы каникулымды мен жазда өте күшті өткіздім. Кітап оқыдың ба? Кітап оқыдым, және де мен өзім актерскийдан бір киноға түстім. Қандай киноға түстің? Бозторғай. Бозторғай? Қателеспесем, қай арнадан жүріп жатыр? Қай арна дегенде? YouTube жоба ма? YouTube жоба емес, енді өзінің бұрыннан бері ағайым дайындап келе жатқан бір ағайымызбен бірге түсіргенбіз Бозторғай дегенді. Менің жақында телеарна, мүмкін аты ұқсас шығар. Ерсұлтан, жалпы сен біздің көркем өнермен айналысасың, иә? Көркем сөзбен, иә? Иә. Неше жасыңнан бастап осы үйірмеге барып жүрсің? Мен 5 жасымнан бастап сол өнермен айналыса бастадым. Сол кезден бастап мен поэзияға, көркем сөзге жақын болдым. Менің ең алғашқы бойтұмарым қаз дауысты Қазбек биден басталды. Сол есіңде ме? Маған бір шу маған оқып берші. Ең алғашқы бойтұмарым. Қаз дауысты Қазбек би айтқан екен: бір үйдің баласы болма, көп үйдің санасы бол. Бір елдің атасы болма, бар елдің данасы бол. Яғни сен осыны өзіңе бойтұмар етіп ұстанасың, иә? Жігіт ретінде жарайсың. Және де ең алғашқы айтқан. Ең алғашқы айтқаның, керемет. Енді саған осы көркем сөз бойынша кім дәріс береді, кім сабақ береді, сені кім дайындайды? Мені Сәбитова Лаура Ерлан қызы деген апайым. 5 жасынан бастап сол кісі дайындайды ма? Әлде кейін бардың ба ол кісіге? Ол кісіге мен 6 жасынан бастап бардым. Қазір жасың нешеде? 8. 2 жылдан бері сен жалпы көркем сөз, яғни поэзия оқумен айналысып келесің, иә? Керемет. Енді жаңағы тәжірибені дамыту үшін ұстаздар көбіне байқауларға қатыстырады. Иә. Қанша байқауға қатыстың, қандай орындар алдың? Осы уақытқа дейін мен көптеген байқауларға қатыстым. Егер де атап өтетін болсам, Жібек жолы, мен де жұлдыз боламын, өнер сахнасы, Синов арт, тағы басқалар өте көп. Қандай орындар алып жүрдің? Бас жүлде, 1-ші орын. Ал орын алмай қалған байқауларың болды ма? Мүлдем болған жоқ. Мүлдем болған жоқ, иә? Егер бір байқаудан орын алмай қалсаң, жылайсың ба? Көңілің түседі? Жоқ, мен ары қарай жалғастыра беремін. Жеңілуге, жеңілісті қабылдауға дайынсың, иә? Ары қарай жұмыс жасау керек. Дұрыс. Ойың өте дұрыс. Енді жалпы көркем сөз өнерінен басқа немен айналысасың? Мен көркем сөз өнерінен басқа спортпен айналысамын. Спорттың қандай түрімен айналысасың? Дзюдо мен бокс. Дзюдо мен бокс, иә? Жаңа дзюдо мен бокс бойынша неге қатысасың ба, жарыстарға? Жарыстарға? Әлде тек жаңағы қатысып жүрсің ба, жаттығу үшін? Ол жаттығу үшін қатысып жүрмін, ал енді көркем сөзден байқауларға қатысамын. Енді Ерсұлтан, алға қойған негізгі мақсатың қандай? Менің алға қойған негізгі мақсатым Қазақстанның ең мықты актері болу. Қазақстаннан тыс Голливудтағы бүкіл адамның сүйікті актері болуды қалаймын. Қандай жанрдағы актер болғың келеді? Қандай киноларда ойнағың келеді? Өскенде мен орысшада да, қазақшада да кинода. Кинода ойнағың келеді. Сүйікті актерлардың кімдер? Сүйікті актерларым Асанәлі Әшім, атамыз сияқты. Театрға барып тұрсың ба? Театрға барып тұрамын. Қандай спектакльдер көрдің? Соңғы кезде театрға бардың ба? Соңғы кездер көп бармадым сабақ болғанда. Актер болу үшін, жалпы егер сен болашақта мамандығын дайындап жүрсің, мамандығыңды актер болу деп жаңағы қарап отырсаң, саған көбірек театрға бару керек. Актерларды зерттеу керек. Сондықтан бізде Алматыда
Мүсірепов театры бар, Әуезов театры бар. Сол екі театрға премьера кезінде міндетті түрде бару керек. Енді болашақта кім болғың келеді? Мен болашақта өзім Қандай мамандық иесі боласың? дәрігер болғым келеді. Дәрігер болғың келеді? Қандай дәрігер? Бас дәрігер. Бас дәрігер. Кімді емдейсің бірінші? Бірінші мен әжемді, анамды, әкемді. Арманыңа жетуіңе тілекшіміз. Енді актер болу сенің қосымша хоббиің ретінде алады, дұрыс па? Негізгі мамандығың сен болашақта дәрігер болғың келеді. Енді сен жалпы Ерсұлтанға көркем сөз жанры бойынша қатысушы, өзің өлең шығармайсың ба? Өзім өлең шығармаймын. Өзің өлең шығармайсың, бірақ ақындардың өлеңін оқисың. Ең сүйікті ақын? Ең сүйікті ақыным Міржақып Дулатов. Міржақып Дулатовтың өлеңін білесің бе? Бір шумақ оқып бере аласың ба қазір? Оян қазақ дегеннен ба? Бір шумағын оқып бере ал. Міржақып Дулатов, оян қазақ, көзіңді аш, оян қазақ, өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті, дін нашарлап, хал арам боп, қарағым, енді жату жарамасты. Керемет, рахмет. Енді Ерсұлтан актер болуға дайынсың ба? Дайын болсаң, біз сені бұйырса біздің түсірілетін телехикаямызға шақырамыз басты рөлдердің біріне. Ол үшін не істеу керек? Ол үшін көбірек кітап оқу керек, көбірек актерларды зерттеу керек, және актер ретінде өзіңе бір образ дайындау керек қазірден бастап. Сондықтан осындай тапсырмаларды орындауға дайынсың ба? Саған сәттілік тілейміз. Бұйырса сенімен жазда түсірілім алаңында жолығамыз деп ойлаймыз. Енді өзің сияқты өнерпаздарға қандай тілегің бар? Тілегім, мен елімізге зор табыс тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бақытты өмір сүрейік. Әумин, айтқаның келсін. Ерсұлтан, саған да бүгін уақытыңды бөліп келгеніңе көп рахмет. Болашақта Қазақстанның бір кірпіші болып қаланыңа тілекшіміз. Өзіңнің алға қойған арман мақсаттарыңа сүрінбей жетуіңе шын жүректен тілектеспіз және саған сенеміз. Тағы да көп рахмет. Ал құрметті көрермендер, біздің осымен бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Сіздермен келесі кездескенше дейміз.